Елімізде 4000 сотталған азамат жазасын көше сыпырып өтеп жүр. Олардың арасында белді-беделді шенеуніктеріміз де бар. Бірақ ішкі істер министрлігінің өкілдері атын атап, түсін түстеуден бас тартты. Кінәлі деп танылғандар шен-шекпесіне қарамастан мәжбүрлі түрде қоғамдық жұмыстарға жегіледі. Қоқыс тазалап, айыбын жуып-шайып жүргендермен әріптесім Арай Сүгірбай тілдесіп келді. Өз ісіңе өкінесің бе? Өз ісіме қазір осы жұмыстарын істеп жатырмын, бірақ ол үшін ұялмаймын. Біздің қаламызға көркейтуге біздің жұмысымыз пайдалы деп санаймын. Мерей сияқты шалыс басқан ісіне өкінетіндер бұл арада көп, бірақ қылмысын қоғамға тигізер пайдасы мен жуып-шайып жатқандарына еш өкінбейді. Бір жағы таза ауа денсаулыққа пайдалы дейді. Жауапқа тартылған адам күніне 4 сағат, ал қолы бостар 8 сағатқа дейін еңбек ете алады. Ол үшін ақы төленбейді. Олар негізі сол көше тазалау, безен көшені көгалдандыру, қыста қар тазалау жұмыстарына тартылады. Егер де сотталғандар тарапынан егер тәртіп бұзушылық болған жағдайда, онда біз оларды жазаның одан да жоғары түріне тартамыз. Енді әртүрлі адамдар бізде ондай жазаға тартылады. Оның ішінде бұрынғы шенеуніктер де бар. Істі болғандардың басым көпшілігі есірткі пайдаланған, мас күйінде көлік жүргізген және жеңіл қылмыс жасаған. Оның ішінде түрлі салада жұмыс істейтін азаматтар, студенттер және шенеуніктер де кездеседі. Алдағы уақытта өз әйелімді, семьям, бала шағамды құрып, отбасым бар. Болды, осындай жолға түспеді енді. Алдағы уақытта қайталанбайды ма? Алдағы уақытта қайталанбайды ондай істерім. Айта кетейік, қазір елімізде 4000 сотталушы қоғамдық жұмысқа тартылған, оның ішінде 200-ден астамы елордада тіркелген. Арай Сүгірбай, Виктор Джигерс, Атамекен, Бизнес арнасы.